har bir xalqning o'z ma'naviy qadriyatlari va milliy g'ururiga aylangan allomalari bo'ladi. Alisher Navoiy, Nizomiy Ganjaviy, Abay Qunonboyev, Maxtumquli, To'xtag'ul va Berdaq simolarida dunyo xalqlari o'zbek, tojik, qozoq, turkman, qirg'iz va qoraqalpoq xalqlarini va ularning yuksak ma'naviyatini ko'z o'ngiga keltiradi. Bugun biz Berdimurod Haqning quli, sahroning sariq bulbuli deb kuylagan shoir, Qoraqalpoq elining faxri Berdimurod Qarg'aboy o'g'li haqida hikoya qilmoqchimiz. Berdaq 1827 yılı Aral denizine Amudaryanın kıyar yerinde Akkala degen yerde dünyaya geldi. Ол жас уақытынан ақ атанасынан айырылып, ағайындарының қолында тәрбиеленеді. Дәстүрлі ол мектеп моллада білім алады. Соңынан Қарақмишаның медресесінде, Қарақпақстан территориясында Қарақмишаның медресесі бар. Сол жерде білім алады. Енді Бердақ Қарақалпақ халық шайыры. Ұлы философ, данышпан шайыр. Ол барлық өмірін Қарақалпақ халқының тұрмысын, тарихын, sosyallık, cemiyetlik turmusunun şırlığı arnağın öz dövrünün bilimli, medeniyatlı şairlerinin biri. Bolacak şair avval avul maktabıda, sonra Qoraqum Eshon madrasasıda tahsil alıp, Urganch, Buxoro safarlarda katta tajriba toplaydı. Berdaq, sahro kengligi ve donoligini o'z ijodida mujassam etib, dunyoviy tamaddundan ancha chetda turgan bo'lsa ham, Arastu, Aflotun, Navoiy, Fuzuli, Maxtumquli singari allomalar asarlaridan saboq oladi va o'ziga xos xulosalar chiqaradi. Berdaq o'zining ajoyib chiqarmalarini duritguda albatta o'zini ustoz etib shig'iz klassiklarini, asrasi Navoiyni, Fuzulini, Navoiydan savotlashdim, Fuzulidan durlar shashdim deydi. Bu ne degan söz? Ол өзінің барлық білімін, барлық өзіндегі бар ажайып сөз машиналарының дөрілдеуінде Науайының рөлін көрсетеді. Және ол сол ажайып сөз дұрданаларының жарқырап, халыққа жағымлы болып шығуында міне Фузулинің рөлін көрсетеді. Соның менен бірге ол тек қана шығыс классик әдебиетлері менен емес, шығыс классик тұлғалары менен емес, ол дүние әдебиетіне көз салады. Әлбетте ол уақытында Қарғалпақ халқы Арал теңізінің бойында жасап отырған дүниемен байланысы аз халқы еді. Бірақ шайыр сонда да дүниеге көз салады. Біздің жастарымыздың дүниеге шығуына, дүниеде не болып отырғандығына ұмтылуға, білімдар болуына ұмтылдырады, қалыпты рухландырады соған. Оның шығармаларында Аристотель, Афлатун деген атпен беріледі. Аристотель шығармалары. Платон шығармалары хақында сөз етіледі. Бұл не деген сөз? Бұл дүниеге көз салған, халықты рухландырған, халықтың білімдар, мәдениетті дүниеде халық болуына қызмет істеген шайыр деп айтсам болады. Бердақ поэтикасының такрорланмас бір қыррасы, оның инсани мартлығы хисобланады. Өзінің хақ сөзіні айтышта, на залым душман қылычыдан, на жаллот дорадан қорқмаған. Shuning uchun ham mashhur qirg'iz adibi Chingiz Aytmatov Berdaq ijodi bilan tanishgandan so'ng Berdaq haqiqatning oldida yigit bo'lib qoldi degan edi. Berdaqning xalq uchun yaxshiroq, sog'liq, kerak, izlar edim singari she'rlarida hayot haqiqatining badiiy haqiqatga aylanishini ko'ramiz. Endi Berdaq chiqarmalarining barlig'i derlik қалып тұрмысын арналған. Минеткеш қалықтың тұрмысын жырлаған шайыр болып есептеледі. Оның шығармаларының тек арғы герои, ұнамлы герои. Енді Бердақ шығармаларында геройлар екі тарапқа бөлінеді деп айтсақ болады. Ұнамлы геройлар һәм ұнамсыз геройлар. Ұнамлы геройлары бұл адал минет еткен, адамгершілікті, жоғары адамгершілікті, вұжданы таза, минеткеш, өз минетін менен күн көрген минеткеш халықтың уәкілін шырлаған шайыр. Ал оның ұнамсыз геройлар, сатиралық құрымдар, бұл жерде ол
халықты езуші класты ашқара етеді. Ол өз дәуірінде ешкімнен билерден, болыстан, үлкен жоғарғы кластың уәкілдерінен қорыққан шайыр емес. Ол өз дәуіріндегі айтар сөзін айтқан. Бердіас, Қазақстанның қарақалпақ әдебиетінде әсасы орынларды тұтса деген мұнтаж шайырларды. Қарақалпақ шариаты 19-ші әсірде Әжі Нияз, Өтеш шайыр, Бердіас, ve hakikaten köp yine muntaz şairleri var. Mene şuların ustazı indik. Bu da köpünce Künhoca'nın tene aladılar, ustazımız deyip. Künhoca hakikaten bu şairlerin kette icatkar bol yetişişleri de özünün hissetini koştu. Onlarca koldan kegençe yardan verdi. Şiirlerde nüksanlar boladırken bunları körsetti. Birden sonra güde köpler şiirleri şu halkın hayatından alınken, güzel köpler şiirleri, halkın hayatından alınken, onun adabı, ahlakı çakır için nesihet şiirleri. Ve şunları, ümumiyen bir Karagan Peyt'te şu Kün Hoca'nın tesiri, o şey, Ercin Yaz'ın tesirini bir dakika caddayım, güzel çıkıyor. Manbalarda Şura davrining g'oyaviy qarashlarida oktyabr to'ntarishigacha Qoraqalpoq xalqining 0.2%gina savodli. Ularning ko'pchiligi dindor degan haqiqatga zid ma'lumotlar aytdilar. Shu boisdan bo'lsa kerak, Berdaq nafaqat savodli, balki dunyoviy ilmlarni egallagan alloma shoir bo'lsa-da, reaksion dindorlar toifasiga kiritilardi. Ammo Berdaq o'z xalqining dardi bilan yashab o'tgan haqiqiy xalqchil shoir bo'lganligi isbotlandi. Onun şiarmalarının birinci özetliğin ilimpaz Nacim Dağqarayev bölge soplanadı. Nacim Dağqarayev özü birinci mertebe Karagalpaq Edebiyatı'nın tarihini yazgan ilimpaz. Yani Karagalpaq Edebiyatı'nın tarihini yazı ilimpazga elbette anısat olmadı. Son içinde en tek arka lükön figura Berdaq'tın şiarmalarını alğan yazmışım ilimpaz. Hem Berdaq şiarmalarına dürüst baha bergen, birden bir dürüst baha bergen. Bugünkü deyin Nacim Dağqarayev'tin pikiri özgürgen emes. Нәжім Дәуқараев сол Бердақ шығармаларын, Бердақ реалист шайыр, Бердақ демократ шайыр деген пікірі үшін 50-ші жылдары репрессияға ұшыраған, қуғынға ұшыраған ілімпаз болды. Осы өзінің осы пікірі үшін Нәжім Дәуқараев көп қиналған деп айтсам болады. Бұны коммунистер партиясы да әрбірі Бердақ жаңағы діншіл не болған, өмірінің ақырында супы болған ол милеткеш халықтың шайыры емес деген көзқарастан Бердақ шығармаларын мектептерден алып тастау, оқыту, оны жинауға қарсы болды. Оны бақалаған ілімпаздарды қуғынға ұшыраттырды. Сол қуғынға ұшыраған қатты қиналған ілімпаздың бірі Нәжім Дәуқараев болды. Berdaqning aksar asarlari nainki o'z zamoni, balki keyingi davrlar uchun ham dolzarb sanaladi. Uning tarixiy mavzudagi Omongeldi, Aydosbi, Ernazarbi asarlarida Qoraqalpoq xalqining xonlar zulmiga qarshi qahramonona kurashi, milliy ozodlik harakati aks ettirilgan. Endi Berdaqning shiarmalarida bu poemalar ne haqida so'z etiladi? Ol xalqning басынан кешірген тарихи уақиялар хақында жазған құры жаңағы қазақ халқының классик шайыры Абай айтады ғой, мен өлеңді жазбадым еріккеннен дейді. Сондай бұл тарихи шығармаларды әлбетте Бердақ еріккеннен жазған жоқ. Ол халықтың басынан өткен тарихи уақияларды жазып халықтың ядында сақлауға, соны ұмытпауға, ұмытпау үшін, содан рухлану үшін, содан тәрбие алу, сабақ алу үшін жазып кетті. Үлкен-үлкен поэмалар жазып. Бұл айтылып отырған поэмалар үлкен-үлкен. Тарихи әхметі ұлы, халықтың тарихында оның орны ұлы шығармалар жазды ол. Енді Раушан поэмасында әйел қыздардың теңлігі хақында сөз етеді. Әйел қыздардың жәмиеттегі орны хақында. Теңлігі, өзің теңлігі үшін өзің сүйген адамына қосылуды ол үгітлейді. Ол мұңайма, сен алға жүгір
tasla, alga qarab jür. Sen qaraңгы dünyada jasama degen sözdü Berdaq sol dövrde айта aldı. Har bir ijodkor o'z xalqi tarixi haqida qalam tebratishni o'zining bosh maqsadi etib qo'yadi va avlodlarga mo'jaz bir ma'naviy meros qoldiradi. Berdaqning shajara dostoni shoir ijodining cho'qqisi bo'lib, unda odamzodning paydo bo'lishidan to Qoraqalpoq xalqining tarixi, ajdodlar zakovati va ularning jasorati haqida hikoya qilinadi. Bu dastanı Qaraqalpoq xalqının ensiklopediyası desem qatelesbeyim. Bu ensiklopediya turgan Qaraqalpoq xalqının tarixi haqqında ensiklopediya. Endi bu dastan 3 bölümden turadı. Birinci bölümü o Adam Ata Hawa Eneden Müslüman dininin paygambarlarından Rasul Haq hakkında, Ali paygambar, şimdi başka paygambarlar hakkında, onların tarihi hakkında, kalay payda bolgan, ne işleden solar hakkında, onlar hakkında efsaneler, mifler söz edilir. Birinci bölümde. İkinci bölümde Türkü halklarının tarihi hakkında, ikinci bölümde. Türkü halklar kalay payda bolgan. Aşırısı, mana rular, Türkü halklarının sasta misalga Qoңырат, Қыпшақ, Кенегес, Маңғыт деген ұрғылардың пайда болуында тарих қалай пайда болғаны хақында сөз етеді. Бұл бір ілімей дастан деп айтсақ болады. Бұл дастанда Қарақалпақ, Өзбек, Қазақ, Түркмен халықтары бұл туысқан халықтар дейді. Мысалға, ол Өзбек халқы мен Қарақалпақ халқы bir adamın balaları, biri ұлдан туылған, biri қыздан туылған дейді. Демек, Бердақ соны көзде тұтады, біздердің шығыс тикарымыз бір туысқан екендігімізді ол көзде тұтады. Бұл бөлімінде Қарақалпақ рулар хақында, сол рулардың келіп шығуы хақында. Соның менен бірге үшінші бөлімінде Қарақалпақтың тарихына тоқтайды, Қарақалпақтың билерінің, болысыларының тарихы хақында. Бұл тарихи шығармасында, бұл бөлім енді тарихи шығарма деп айтсақ болады. Бұл билердің көпшілігі де аты келтіріледі. Олар хақында, олардың туылған жылы, яғни олардың қызметі хақында біздің қолымызда мәлімет жоқ. Енді біздің қолымызда тек Асан аталық хақында, Амангелді, Ерназар би хақында, Айдос баба хақында біздің қолымызда. Дедім Қарақалпақ халқының гимні деп айтсақ болады. Бүгінгі күнге дейін бұдан кейін де Қарақалпақ халқы Бердақ шығармаларымен жасайды. Ол оның шығармалары халықты адал, мейіреткеш, сондай бір адамгершілікті, жоғары адамгершілікті, білімге ұмтылған, дүниедегі ең жақсы нәрсені алуға, соны алуға, содан үйренуге үгітілген сондай бір философиялық мазмұны күшті, педагогикалық тәрбиялық мазмұны күшті сондай әжайып шығармалар болған шығармалар. Жігіт болсаң арсландай туылған, қызмет еткіл ұдайына қалқышын дейді. Не деген бұл сөз? Егер сен жігіт болсаң, егер адам не болсаң, сен тек қана қалқышын қызметшілі дейді. Жігіт болса ұдайына туылған, еш уақытта қызмет етпес өз үшін дейді. Өз үшін қызметшілі деген адам бұл жігіт емес деген неде айтады. Бұл жүрде бір ақыллық пен данышпандық пен айтылған қосқылар.
Мұраттың қосықлары 80-ге жақын һәр қилы темадағы қосықлар бар. Лирикалық қосықлары, сияси лирика, гражданлық лирика, сондай-ақ сатиралық қосықлары, арнау қосықлары, тарих қосықлары. Ол шығыс әдебиетінде бар жанрдың барлығында ол өзінің субъектісін дөретті деп айтсам болады. Енді Берзақтың қосықларының барлығы жаңа мен айтқанымдай бұл менеткеш халықты менеткеш халықтың рухын көтеруге, менеткеш халықты жырлауға, оны бағалауға, оның өз менетіменен күн көрген, өз менеті, адал менетіменен жасаған адамды ол сондай жоғары бағалады. Сондай етіп оларға арнап қосық шығарды. Бүгінгі күнге дейін ол Берзақтың тілінде сөйлеу қиын, сондай менеткеш халықты неғылады. Енді ақ бұдайы тұрып сұлы сепкенден, таза салы тұрып шығын еккеннен, 40 күн қайғы уайым шеккеннен, денсаулықта бір күн шадылық жақсырақ дейді. Өмірдің соншама мазалы екендігін, өмірдің соншама қымбатлы екендігін, һәм сол өмірді өз адал менетіңменен кешіру, жасау керекілігін шайыр халыққа түсіндіреді. Бердақ ижоды халық ағзаки әдебиеті ан-аналарыға яқын тұрады. Ijodi serqirraligi, asarlarning g'oyaviy va badiiy yuksakligi bilan Qoraqalpoq adabiyoti tarixida asosiy mavqeini egallaydi. Uning ko'pgina asarlari o'zbek va boshqa xalqlar tillariga tarjima qilingan. Berdaqning she'rlari endi dunyodagi rus tiliga, o'sha bizning qozoq tilimiz, qozoq tiliga, turkman tiliga hozir bugungi kunda Orta Asya halklarının yerli hemmesi tercüme kılınken bunlar. Berdaq icadı bizim Özbek edebiyatımızda Mirtimir Damla tercümesi de kitap bu bir iki merse çıkıp terkatıp getken. 1997 yılda Berdaq babamızın yine yübüleyi bola digen bir 170 yıllık yübüleyi bola digen peyde onu başkattan yenge tapılgan şehirlerini koşup Evvelki şiirlerde çüşüp kalken sertir müsterrelerini koşup başkattan tercüme kılış ki bir ne oldu, rahmet oldu. Benim çünkü katnaşı gördüm, Berdaq'ın berçe canını tercüme kılıp bir yerdeki vekalat kanası bakar alpasın vekalat. Çünkü alıp var yanında onlarla makul oldu da bu kitap çıktı 1997 yılda. Ve şundan ki şimdi Qoraqalpoq edebiyat şunasıları yani Қарап тұрмайды да, бұл пәйтті Берзақтың ижады көбілеп топланген, шүбілен бірге, еңгі тапылген ижадыларын илан қылып газетелерді, бұян Берзақтың шері болыш керек деген бір тақминлар білен шерлер илан қылынды. Мен шоларының шерлерін көп шелегіні топлап, дейерді, әмәсін топлап, Берзақтың бүтін ижадыны тәржіме қылыш бақты менге нәсіп қылды, деп айта аламын. Біздің өзбек әдебиетімізді Berdaq ijodiga qiziqish juda kuchaydi. So'nggi yillarda Rustam musulmon shoir, Qoraqalpog'iston xalq shoiri bu yan o'zbek tiliga Berdaqning bir necha asarlarini tarjima qildi. Yangiboy Qo'shqorov Berdaq asarlarini tarjima qilib, kitob qilib chiqarishga kitob qilib chiqardi. Bu jarayon adabiy jarayon to'xtab qolmaydi. Berdaq ijodini o'rganish, uning ko'proq tercüme halı bilan bağlı vakiyelerini öğrenmiş. O şey devirdeki 19. asırda Xarazm Hanlığı halklarının hayatını öğrenmiş, devam ete öğrendi. Bunda elbette Berdaq'ın icadı, Kül Hoca'nın icadı, Ercin Yaz'ın icadı, güzel bir biz için, edebiyatçılar için, tercümanlar için, edebiyatçı ve Başqa oxucular üçün bir kətdə məlumatlar verərdi deyə aytdı alaman. Xalqparvar şairlər həmişə ezozda. Hər il Özbəkistan və Qoraqalpoqistanda şair təvəllüdü kin nişanlanadı. Berdaq nomini abadiyləşdirish məqsədində Toshkent şəhərindəki xiyobonlardan birigə şair nomi verilgan və byust o'rnatilgan. Şair tug'ilgan joy Bozatovda ham byust o'rnatilgan. Va Nukus shahrida haykal qo'yilib, nomi abadiylashtirilgan. Bugungi kunda Berdaq nomi Qoraqalpoq xalqi hayotida juda katta o'rin tutgan uchun ham uning nomini abadiylashtirish
icadını öğrenmiş bu için çok katta şeyler alıp bağırılmakta. Misal için bir yine bir medeniyet oranları, medeniyet inşaatları nam verirse, Berdak namı hem işe istenirdi. Berdak namı da kino tiyatrlar, tiyatrının özü, yakın olmasan baş katta akademik tiyatrlar Berdak namı da. Şu bilen birge Berdak namı da üniversite var, şu bilen birge keyingi yıllarda Qaraqalpoq yazıcıları, şairleri, Berdak icadını öğreniş, Berdak hayatını öğreniş, onun eserlerini köprak halka sindiriş, tarih kılış boyunca cüda kettişler, alıp bar geldiler. Qaraqalpoq edibi Abdullah Sadıkov, Bostansız Bülbül degen Berdak'ın hayatı hakkında bir roman yazgen. Bundan bir 20 yıl, 30 yıl var bunun. Kala verse, dünyaya meşgul Qaraqalpoq edibi Tölet Bergen, Kayıp Bergenov, Berdak hakkında o şu devirdeki devlet erbabları hakkında, Qaraqalpoq halkından yetişip çıkan devlet erbabları, Aydos, Berdak hakkında dramalar yazdı. Berdak bor ijodiy salohiyatini Qoraqalpoq xalqining milliy ruhini ko'tarishga bag'ishlab, xalqining qanday shonli tarixga ega, halol va mehnatkash, insoniyligi yuksak millat ekanligini anglatgan shoir. U xalqini hur va ozod, o'z yeri va vataniga ega bo'lishini istagan shoir sifatida ardoqlanadi. Berdak Berdi Murat Kalktı, kalk Berdak'tı, şalgısınday körür şanlan şaqsı, deydi. Bu şağırmasının barlığının şumağı deyip etsem buladı. Hakikatında da Berdak kalktı, sonday şanlanday şaqsı gördü Qaraqalpoq kalkın. Gezeginde Qaraqalpoq kalkı da onu tögesini götürüp, şalgısınday şaqsı görüp şasadı. Bugünkü künge deyin, hem bundan sonda Berdak Qaraqalpoq kalkının maktarışı bulup kaladı. İcadi merasıda Qoraqalpoq halkının gözel ahlakı. Xulq odobi, nafosat va go'zallik masalalari tarannum etilgan. She'rlarida milliy va umuminsoniy qadriyatlar, vatanparvarlik, xalqlar do'stligi, odob-axloq qoidalari to'g'risida qimmatli fikrlarni o'rtaga tashlagan Berdak ijodi, yuksak insonparvarlik ruhi bilan sug'orilgan adabiy, ijtimoiy-siyosiy va falsafiy g'oyalari barcha davrlarda ham o'z tarbiyaviy ahamiyatini saqlab qolmoqda.